биыл су тасқыны қаупі аймақтағы целиноград ауданын айналып өтпеді барлық ресурстарды уақытылы жұмылдыру арқылы ауданның жиырмадан астам елді мекені ағын судың алдын алды всего по области зарегистрировано облыс бойынша целиноград ауданының қоянды ауылында бес тұрғын үйді су алды зардап шеккен он адам эвакуацияланды аршалы атбасар целиноград ауданындағы жүз жиырма ауланы су басты Еремент ауданындағы республикалық маңызы бар автожолдың бір шайылу дерегі тіркелді Сәуірдің 10 мен 16-сы аралығында Есіл, Қарасу, Жабай, Нұра, Жыланды өзендерінде мұз жару жұмыстары жүргізілді. Өңірдің 19 учаскесінде 1400 килограммға жоқ жарылғыш зат пайдаланылды. Облыс бойынша 2733 адам, 1292 техника, 59 жүргізу құрылысы, 248 мотопомпа дайындалды. Халықты эвакуациялау туындай қалған жағдайда, 222 пункт тамақтандыруды үйімдастыруға 69 ниет білдіру шарты жасалды 1544 төсек орын дайындалды малдарды эвакуациялау үшін 98 жайылым және 157 мүн тонна жем дайындалды төтенше жағдайлар департаментінің мәлімдеуінше енді су басу қаупі жоқ қамданған қапы қалмайды дегенде, төтенше жағдай қызметі мамандарының күн қабағын баққаны да көңілге демеу болды жансұлу бауыржан смағұлов жамбыл балтаев وكشيخ برات.